Қазақстандықтардың қаржысын алаяқтардан қорғау үшін антифрод орталық құрылады. Жобаның қалай жүзеге асатынын бүгін ұлттық банк төрағасы мемлекет басшысына баяндап берді. Тимур Сүлейменов президентке жарты жылда жүргізген ақша несие саясаты туралы есеп берді. Айтуынша, елде жылдық инфляция бәсеңдеген. Ішкі экономикада проинфляциялық факторлар сақталып отыр. Ұлттық банк төрағасы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының активтері мен алтын валюта резервтерінің жай-күйіне тоқталды. Кездесуде Қасым Жомарт Тоқаев инфляцияны одан әрі тұрақтандыруды және цифрлық қаржылық инфрақұрылымдарды дамытуды тапсырды.